Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз хит болған рецепт кесе самсасын жасайтын боламыз. Ең бірінші етін маринадтап аламыз. Бізге қой еті немесе сиыр еті, май және де пияз, приправа, тұз қосып, жақсылап қолымызбен араластырып, бетін жауып холодильникке 1 сағат немесе 3 сағатқа қойып қоямыз. Самсамыздың қамырын жасаймыз. Ол үшін бізге бөлме температурасындағы суға тұзды қосып, оның үстіне ұнды қосып, жақсылап араластырамыз. Ұнымызға ерітілген 100 грамм сары май қосамыз. Барлығын қолымызбен біркелкі қамыр шыққанша илейміз. Осылай жұмсақ эластичный қамыр шығу керек, оның бетін жауып 1 сағатқа демалдырып қоямыз. Демалған қамырымызды 2 бөлікке бөліп, біркелкі формаға келтіріп, бірнеше бөліктерге бөлеміз. Қамырымыздың әрқайсысын осылайша қолымызбен илеп шығамыз. Әр қамырды видеодағыдай етіп жайып шығамыз. Жайылған қамырымыздың бір бөлігін кесемізге салып, үстінен маринадталған начинкамызды саламыз. Видеода байқағандарыңыздай, маринадталған етке картоп пен қызанақ қостым. Өз қалауларыңызша болгар бұрышын қоссаңыздар болады. Начинкамыздың бетіне осылайша сары майды қойып, оның бетіне қамырымыздың екінші бөлігін жабыстырамыз. Қамырымызды кесемізден алып, видеодағыдай етіп, шетін түйеміз. Қалған қамырларымызды да дәл алдыңғыдай жасаймыз. Самсамыздың бетіне жұмыртқа жағып, күнжіт себеміз. Қызып тұрған пешімізде 190 градуста 35-40 минутқа пісіріп аламыз. Осылайша біздің кесе самсамыз дайын.
дәмі өте керемет, сочный. Жасап көріңіздер менің рецебіммен, және де өз жақындарыңызбен бөлісіңіздер. Сіздермен болған Алтынай. Менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.